Баршаңызға қайырлы күн! Оразаларыңыз қабыл болсын! Оразаның 9-шы күніне ауызашарға өте дәмдетіп, тарының талқанына шоколадты қосып, жент дайындадым. Алдымен ыдысымызға талқанды салып, үстіне сапасы өте жоғары сармайды ертіп құямыз және 3 ас қасық қойытылған сүтті, 1 ас қасық балды ертіп құйып, жақсылап араластырып аламыз. Дайын болғаннан кейін силикон формаға талқанды салып, мұздатқышқа 15 минуттай салып қоямыз. Осы кезде қара шоколадты пакетке салып, қайнап тұрған суға ертіп алдым. Және силикон форманы тағы да құрғатып жіберіп, түбіне еріген шоколадты құямыз. Құйып болғаннан кейін жаңағы дайындап қойған жентті формаға салып, бүгін менің қасымда кішкентай көмекшім бар, екеуміз жентті формаға салып дайындап алдық. Одан кейін тағы да бір 10 минуттай мұздатқышқа салып қойсақ, міне, осындай өте дәмді, өте әдемі, шай ішуге өте керемет женттер дайын болады. Сіздер де осы рецепт бойынша дайындап көріңіздер. Ас болсын!